ал кей ауылды жерлерде төртінші тоқсанда оқушылар өз білім ордаларында жалғастырып жатыр олар бала саны аз шағын мектептер республика бойынша білім ордаларының 70 пайызы шағын жинақтылы болып саналатын ақмола облысының бірқатар аудандарында орта білім беру мекемелері бүгінде жұмыс істеп Ермек елі елберген ауыл мектебінен тарқатады сақтық шаралары ғимараттың есігінен басталады кіре мамандар қарсы алады ба қолға залалсыздандыру сұйықтығы себіледі одан кейін оқушылар мен мұғалімдердің барлығында жеке қорған заттары болғанымен бұл жерде қолғап та медициналық маска дайын және де ғимаратқа келген азаматтардың барлығы тіркеуге алынады елберген қандай шарттар міндетті болу керек күн ә, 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 сәулесі балалар мектепте оқығанды жөн көреді үйреніп балған әдістен артығы жоқ дейді олар Дистанцияны оқу дейді ғой соған қарағанда мектепке келіп оқу бізге әлде қайда ұңғайлырақ ыңғайлырақ асын тастарымызды көрдік мұғалімнің алдында білім алу бізге е, ол, ұңғайлы ол ыңғайлы бізге мемлекеттік емтихан тапсырамыз биыл сондықтан да мұғалімнің алдында білім алған ә, алған кезде оқушыға көп ә, мағлұмат беріледі Сәлі орта мектебінде бар жоғы 59 оқушы бірақ бала саны аз болса да екі ауысымға көшкен оқушылар қазіргі таңда сыныптан сыныпқа ауыспайды сабақ 30 минуттан қойылған негізгі сабақтар ғана қойылған әрбір сабақ біткен кезде сыныптарда дезинфекциялық жұмыстар жасалады балалардың қауіпсіздік шараларын қолға алдық барлық балаларда қолғап және маска тағылған бүгінде облыстағы 555 мектептің 109-ы қалыпты режимде жұмысын жалғастыруда бұл білім мекемелерінде 5850 оқушы бар мектептердің барлығы шағын жинақты нұрсұлтан және көкшетау қалаларынан алшақ індет тіркелмеген аудандарда орналасқан егер де бұл аудандарда коронавируспен ауырған адамдар мен қатынаста жаңағыдай араласқан адамдар табылатын болса онда адамдар шыққан жағдайда бұл ауылданның мектептері бірден қашықтық оқытуға ауыстырылады енді бұл бұл жағдайдың барлығы эпидемиялық жағдайға байланысты демек алдағы уақыттағы эпидемиологиялық ахуалға байланысты бұл мектептерде қашықтан оқу жүйесіне ауысуы қажап емес ата аналардың талап тілектері ескерілмек ермек елберген данияр жұмағұлов қазақстан ұлттық телеарнасы ақмола облысынан